Қалай жағдайлар, достар? Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі біздің видеода өте қызықты видео, сонда арнаға жазылып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Егер осы видео 1000 лайктан асып кетсе, осындай Free Fire туралы қызықты видеолар өте көп шығады. Ал біздің қазіргі арнада Free Fire туралы емес, Roblox туралы көп видеолар шығады, сондықтан лайк басып кетіңдер. Так, бізде дәл қазір, бізде бүгінгі видеода қорқынышты айдиларды жазып, егер бізде қорқынышты айдилардан, егер айдилардан қорықсақ, біз міндетті түрде бүгінгі видеода өлең айтып беретін боламыз. Бірінші айди мынандай деді: бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Достар, қараңдар, міне, осындай айди. Жоқ, ондай жоқ, міне. А, достар, мынандай еді, иә, по идее осындай, иә. Ема, достар, мынаны қараңдар, МБК деген. Достар, осындай бір айди көріп тұрмын. Так, бұл бізде так, мұнда бізде че-то бір қорқынышты дым көріп тұрған жоқпын. Бұл жерде бізде айдидан басқа дым қорқыныш жоқ сияқты. Жарайды, сосын мынандай да бар екен. Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Достар, дауысым анық естіліп тұр ма? Так, Дебил Карунг деген айди бар екен. Бұл жерде мен таңғалып тұрған, таңғалдырып тұрған 2600, 2690, ой, 2000, қалай, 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 а, 269 000, иә, 269 000 или 2 миллион ба, түсінбедім, достар, осыны. Так, бізде бұл жерде сәл ауырып тұрған бар. Бұл жерде бізде ең қорқыныштысы ID және ID-дан кейін бізде мұнда лайк болып тұр. Так, енді бізде бұл жерде басқа список желания. Бұның список желаниясында желание жоқ сияқты. Сосын мынандай ID бар екен, достар. Мынандай ID білесіздер ме? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Так, достар, так, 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 кіре алмай қалдық қой. Изучить. Қараңдар, достар, қараңдар. Е, алмайды, достар. Мынау админ ғой, иә, достар, иә, мынау админ ғой. Free Fire админ ба или, достар, мынау ма еді Free Fire ID админ? Қалай еді, достар? Бір, нөл, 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 бір ме еді? Осындай ма еді? А, осы ғой, достар, админ осы ғой. Админ бізде осы ғой. Ф деп тұрған ол бізде админ деген мағына білдіреді. Бұл жерде бізді қорқытып тұрған, біз қорқынышты Харолдта. Бұл жерде бізде мынау значок Ф деген бізде админ деген значок. И, достар, мынандай идея бар екен. Так, қазір қарап жіберейін. 130, 719, 30, 31. Достар, мен Телеграмда подписчиктерім жазған болатын, сол жақтағы айдиларды жазады. Так, мынау кім? 10 күн бұрын кіріпті. 10 күн болыпты кірмегеніне. Достар, мына біздің қазақ ютуберіміз ғой, өзіміздің солай де, Ералы деше Ютубта, иә, сол ғой, иә, сол. Бұл жерде не қорқып тұр? Біз дым қорқыныш жоқ сияқты, достар. Просто жай ютубердің несін, айдиін айта салған сияқты. Сосын, достар, бізде тағы да мынандай идея бар екен: 67, 67, 67, 67. Осындай ма? А, жоқ, бұндай емес. Тағы 67 ма или 67? А, міне, достар, осы. Қарасаңдаршы, мені вообще қорқып тұрған жоқ, керісінше, бұл таңғалдырып тұр. Бізде бұл ID таңғалдырып тұр. Е, май, достар, айдиін айта алмадым сап ой. Так, бізде қорқынышты қандай ID шығады екен, достар? Давай бүйтіп жазып көрейік, хоррор деп жазып көрейік. Егер шықса, жестко. Хоррор, хоррор, хоррор. Жоқ, бұл болмайды екен, достар. Друзья в игре. Бұл жерден әшейін не үшін кірдім, достар, бұл жаққа? Өйткені бұл жақта өзімді друзьядағы адамдарды көріп жібере салайын деген ғой. Егер мен маған друзья қабылдағыларың келсе, тіркеліп, комментарийға өз айдиларыңыз. Бізде келесі айди Так, не дейді? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, бес, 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 бес дейді. Ема, достар, бұл жерде қазір мені таңғалдырса, вообще мен өлең айтып беремін сіздерге. Так, бұл жерде не таңғалдырып тұр? 55, 55, 55, бәрі бес, достар. Онда аккаунтның аты да, айдиі да, гильдиясы да бес, бес. Ема, достар, уровені де 55. Достар, мынау лайкі ғана бұзылып кетті. Так, достар, бұда список желания не жоқ, не бар, не жоқ деп. Так, бұл да, достар, бес, бес, бәрі. Мені таңғалдырды. Давай, достар, біз сіздер үшін неге өлең айтып бермегенбіз?